Ал ең алғашқы жазбасын 2015 жылдың 21 ақпанында жариялаған Қайрат Әділгерей Инстаграмның құдіретін тек карантин кезінде түсіне бастағанын айтады. Қала берді. Бизнес по-казахски в Турции туындысына онлайн дауыс беру кезінде статистика сұмдық көтерілді. Сонда бұл мүмкіндікті пайдалану керегін түсіндім, дейді актер. Қазір енді бірден бір өмірімізге араласып кетті ғой осы әлеуметтік желі. Бұрын соңды мысалы осыдан бір 10 жыл бұрын ойладық па, әлеуметтік желісіз өмір сүре алмаймыз. Қазір шынымен де сенің өмірдегі ортадағы статусыңды әлеуметтік желідегі парақшаңа қарап, сенің подписчиктеріңе қарап, сенің лайктарыңа қарап, статистикаға қарап бағалайды. Ал Элизат Берекова үшін Инстаграм ең үлкен табыс көзі. Әнші бүгінде парақшасын тыңғылықты дамытуды қолға алған. Себебі жарнама берушілерге контент пен статистика маңызды деген ол, 300 мыңнан аса оқырманын көбейтуге бар күшін сарп етіп жүр. Негізі Инстаграм күшті зат қой. Осы Инстаграмның арқасында кәдімгідей танылып жатырмыз, кәдімгідей Инстаграм арқасында бізді көре алмай жүрген, бізге қолдары жете алмай жүрген адамдар кәдімгідей біздің күнделікті не істеп жүргенімізді, не ішіп жүргенімізді, не киіп жүргенімізді көріп жүр. Инстаграмның бір алып келген пайдасы, шынымен айтайын, табыс. Ал бүгінде желінің жұлдызды жұбына айналған Жахан Отарғалиев пен Балжан Бидаш Инстаға асқан рахметтерін айтады. Себебі елге танытқан да, атақты ақшалы еткен де осы Инста, дейді. Тіпті Балжан 1,5 миллион оқырманы бар парақшасын жоғалтқаннан кейін Жахан екеуі бір жылға жетер жетпес уақытта жаңа аккаунтына 800 мыңдай фолловер жинап алған еді. Маған действительно үлкен пайдасы тиді ғой Инстаграмның, сол арқылы халыққа жақын болудың. Сол арқылы біраз жерлерде көмегі тиді. Саған көп рахмет осындай бізді халыққа жақын еткеніңе. Бүгінде фолловер санынан Қазақстан бойынша 5-6 миллион оқырманмен Қайрат Нұртас бірінші орында. Одан кейін 4-4 миллионмен Аша Матай екіншілікке жайғасса, қола 4-3 миллионы бар Баян Мақсат қызына бұйырып тұр.